Кеше күндіз сағат 16:00 шамасында Ташкент тас жолының бойындағы Жібек жолы базарының қарсы бетінде салынған екі бөлмелі шағын үй өртеніп жатқаны жайлы 101 сім тетігіне хабар келіп түседі. Оқиға басына екі арнайы техника мен жеке құрам аттандырылады. Жедел жеткен өрт сөндірушілер тез арада қызыл жалынды ауыздықтады. Көршілердің айтуынша, негізі бұл үйді базарда жұмыс істейтін жас жігіт жалдап тұрған. Енді төтенше жағдайлар департаментінің анықтаушылары өрттің неден шыққанын анықтап жатыр. Жолда келе жатқан едім, әйел қолын көтерді. Қарасам, білмеңке жаны бар. Ирас тоқтап, телефонымен 101 шақырып жібердік. Не дейді енді бұл үйде кім тұрған екен? Бір ой. Бұрышы бала тұрған екен. Бар ма жоқ. Аренда, арендаға қалған екен? Түнгі сағат 1:30 шамасында Рысқұлбек көшесінде жаяу жүргіншіні белгісіз автокөлік соғып қашып кетеді. Көлік астында қалған азамат 1978 жылғы. Оқиға орнына дәрігерлер келіп, жәбірленушіні қарады. Қандай состояниесі? Орта дәрежелі ме? Алып кетесіздер ғой. Куәгерлерді сұрастыру барысында осы жайтқа қатысты көлік жайлы ақпар белгі болды. Дереу сол көлікке іздеу жарияланды. Илеев Рысқұлбеков көшесінің қиылысында поездына кіріп шығуда орнаған күдікті машина BMW 5 серия, BMW пятерка, қара түсті, мемлекет белгісі 064 сериясы белгісі. Жәбірленуші азаматта халаттар сынық жарақатымен ауруханаға алып кетті. Қазір орын алған оқиға бойынша тергеу амалдары жүргізілуде.